Ұлттық статистика бюросының мәліметтері бойынша 2022-23 оқу жылында студенттердің жалпы саны 575 мың адамды құраған. Биылғы жылда студенттер саны шамамен 160 мың. Демек, осынша маман даярланады. Алайда олардың бақыты қалай? Көп студентті толғандыратын сауалда осы. Ендеше қазір мамандықтар жайлы бірер ақпаратпен кеңес айтамыз. Ассалаумағалейкум. Қазіргі таңда елде тіркелген 423 мамандықтың түрі бар. Олардың 200-ге жуығы жаңа кәсіптер. Алайда сарапшылар 129 салаға сұраныс азайғанын айтып отыр. Мәселен, слесарь, дәнекерлеуші секілді мамандардың қызметін енді робототехникалар алмастырады. Алда кеңес беруші заңгерлерге де сұраныс болмауы мүмкін. Кезінде экономика мамандықтары жоғары қажеттілікке ие еді. Биыл педагогикалық мамандықтар мен техникалық мамандықтарға көптеп гранттар бөліне бастады. Студенттердің үлесін айтар болсақ, 28.2% педагогикалық, 17.1% бизнес менеджмент және құқық бағыты бойынша, және 16.8% инженерлік өңдеу өнеркәсібі және құрылыс салаларында оқиды. Сарапшылар қазіргі жастар мамандық емес, гранттарды таңдайды дейді, яғни қай салаға грант көп бөлінеді, соған оқуға түсуге тырысады. Алайда құзырлы ведомство өкілдері бұл мәселені оңтайландырмақ. Яғни енді әр өңірлерге жастардың қабілетіне қарай гранттар бөлінеді. 7 сыныптан 11 класс аралығында балалардың біз қай бағытта, қай салада өздерінің икемі бар, бағыттарын біз анықтап береміз, 3-4 бағытын. Басында профдиагностикадан бастаймыз, ортасында сол өңірдің экономикасын зерттейміз. Зерттегеннен кейін сол өңірдің экономикасына керек мамандықтар тізімін анықтаймыз. Сол мамандықтар тізіміне жаңа мамандықтар тізімін қосамыз. Осы қосылғаннан кейін әкімшіліктер колледждерге қаражат бөледі, грантты. Жоғарғы оқу деңгейіндегі мамандықтарды біздің министрлік ол соған сәйкес гранттар бөліп, оқу гранттарын бөліп, көз заказ жасап қарастыратын болады. Бұл мамандық таңдау құқығын кеңейтеді. Ал негізінен өз саланы таңдағанда неге мән берген жөн? Бізде мынандай бір өте қате түсінік бар. Мамандық таңдауда және жар таңдауда қателесуге болмайды деген. Дұрыс емес. Біз оны қаншалықты ойбай қателеспе, ойбай мұқият бол деген сайын, бұл жас түлек үшін үлкен стресс, сол стресспен дұрыс таңдау жасай алмайды. Ал ешқандай проблема жоқ, таңда, көр, 2 жыл мынаны оқы, 2 жыл мынаны оқы, бітіргеннен кейін жұмыс істеп, тәжірибе барысында да мүлдем ойыңыз өзгеруі мүмкін. Қазір ғалымдардың айтуы бойынша бір мамандықпен шектеліп қалудың өзі жеткіліксіз. Бұл не деген сөз? Адамның жеке қасиеттері мықты болатын болса, soft skills деп айтады. Ол әртүрлі мамандықты, әртүрлі саланы алып кете алады, жүргізе алады. Елімізде кенжелеп қалған салалар бар, бірақ ол өте қажетті мамандықтар. Тек дамыту қажет. Кадрларды көбейту керек. Олардың бірі ауыл шаруашылық саласы. Былтыр әлемнің халық саны 8 миллиардқа жетті. Ал адамдар күніне кемінде 3 рет тамақтанады. Сондықтан ауыл шаруашылығы, оның ішінде агроном, ветеринар, өсімдіктерді қорғау, генетиктер еңбек нарығына қажет. Бұл салаға кадрлық қажеттілік 2025 жылға қарай 87 мың адамды құрайды. Кейінгісі ақпараттық технологиялар, оның ішінде ақпараттық қауіпсіздік, яғни ақпаратпен жұмыс істейтін инженерлер. Үшіншісі медицина қызметкерлері. Пандемия, эпидемиология, вирусология, микробиология саласында мамандар тапшы екенін бізге көрсетті. Төртінші бағытымыз көлік және тасымалдау. Жаһандану заманында осы саладағы мамандықтарға сұраныс жоғары болады. Алдағы 3 жылда бұл бағытқа 4 мыңға жуық адам қажет. Дүниежүзілік экономикалық форумның мәліметі бойынша ең сұранысқа ие мамандықтар: бірінші директорды басқару, екінші сату және маркетинг, үшінші логистика, төртінші өндіріс, бесінші тұтынушыларға қызмет көрсету фронт офис. Ал бүгінгі уақыттағы елдегі ең қажетті мамандықтардың ондығын айтатын болсақ, бірінші орында IT саласы тұр. Әрі қарай екінші техникалық құжаттаманы құрастырушы, веб әзірлеуші, қаржы менеджері, фельдшер, цифрлық қамтамасыз етуді әзірлеуші, нарық талдаушысы, нашақорлық бойынша кеңесші, денсаулық сақтауды басқару, мобилограф.
Ия, қашанда екі қолға бір күрек табылады деп жатамыз. Бірақ өзіңнің жақсы көріп істейтін мамандығың болса, жұмыста өнет, табысты артады. Мектеп бітіруші жастар мамандық таңдаудан адаспау керек екенін ескеріп, дұрыс бағытқа бет алса игі. Әр шаңыраққа амандық.